мектеп танытпайтын болса, өзінің ана тіліндегі алғашқы дыбыстарды әріпті бала танымайтын болса, онда бізге мектеп не үшін керек? Бірінші сынып не үшін керек? Программа дұрыс емес қой. Жастар дұрыс тәрбие беріп жатқан жоқ қой. Іздендік, сөздер қиын. Қиын әліппе қайтып келгеніне қуанамыз. Сіздің не айтатыныңыз белгілі, бірақ сөз талап мынау, бұны өзгертесіз. Бүкіл интеллигенцияның талапы, зиялы қауымның талапы, сауаташын дейтін сөздің аты мен оның атауын құртыңызды әліппені бізге қайтарып беріңіз. На бірінші сыныптың оқушысына баяғыда А, Ә, Б деп кете береді, бәрі үйретеді. Ал бұл кітапқа мінекей қараңыз, мынаны қараңыз. Әріп үйретпейді, сразу оқиды. Бұл не кітап сонда? Мейлі мұғалім оқитын жер, сүйреткен не көріп тұрғанымды айт, бүгін қандай күн, жарайды оны әңгімелейтін жер. Екінші күні әріп үйрете ма десем, әріп әлі жоқ. Міне, бала оқып кету керек. Міне, үшінші күні де әріп жоқ, төртінші күні де әріп жоқ, бесінші күні де әріп жоқ. Ә, бұл әріптің бар қайда, бұл бірінші класқа барған бала бірінші әріп үйренбей ме, оқымай тұр ба? Соңғы бір айдың жаңалығы осы болып тұр. Әліппе оралады, сауат ашудан құтылатын болдық деп, жұрттың қуанышында шек жоқ. Қалғай Мағамбетовке алғыс, ал әліппенің түбіне жетіп кеткен Сағадиевке көкейдегісін айтып жатыр. Ахмет мағжандардан мұраға қалған әліппенің мектеппен қоштасып, балабақша паналағанына 4 жылдың жүзі болыпты. Министр келесі жылы сауат ашу болмайды, әліппе оралады деп уәде берді. Сіз фуникулер сөзінің қандай мағына білдіретін білесіз бе? Ендіше, сауат ашу кітабының бірінші бөлімі, 105-ші бетін ашыңыздар. Мұнда фуникулер сөзі «йо» әрпіне мысал ретінде келтірілген. Бұл Көктөбеге арқанмен тартылған вагон арқылы көтерілетін аспа жолды білдіреді екен. Меніңше, кішкентай бала түгілі үлкендердің өзі мағынасын түсінбейтін сөз «йо» әрпіне келтірілген орынсыз мысал. Бұның орнына актер немесе шахтер сияқты барлығымызға белгілі сөзді мысал ретінде келтіруге болатын еді. Әріп танымайтын балаға дүниежүзі картасынан ғұн қонысын іздететін де, Африка деген континентті қарататын да осы кітап. Баланың ой өрісіне лайық емес дегенге қарамастан бүлдіршіндердің миын 4 жыл аштық. Атана біткен кітаптың әр әрпін зерттеп, кемшілігін жіпке тізді. Соған қарамастан әліппесіз оқыған бір буын қоғамға қосылды. Олардың обалы кімге деген сұрақ көкейде тұр. Мынау абдан, мынау мыршай, сөз, сондай сөз бола ма? Мыршай, кім оны қалай аударған? Жаңағы жабай жануарларда кездеседі екен. Жануарлардың аты мыршай, абдан. Ал енді мұғалімнің өзі оны да білмейді. Мыршай дегеніміз не, абдан дегеніміз не. Сондықтан да бұны дұрыс тәжірибелі маманмен ақылдаса отырып жазылған дұрыс деп ойлаймын. Бұрынғы әдістемелерге үйреніп алған ардагер ұстаз мектеп баспасынан шыққан ескі әліппені сағынышпен еске алды. Ішіндегі әр әрпі, әр буыны мен сөздері тап-тұйнақтай. 6-7 жасар баланың деңгейіне шақтап дайындалған. Ол кездегі авторлар Әйтенова, Төрежанов пен Жұбановалар. Қазақ СССР оқу министрлігі бекіткен. Ол кезде дайындық сабақтарына бару, репетитор жалдау деген болмады. Үлгерімі нашар оқушыларды сабақтан кейін алып қалып оқытатынбыз дейді ұстаз. Мына әліппенің дұрыс шықпауынан деп ойлаймын. Әліппе егер де дұрыстап өзі әріпті бастап оқытатын болса, ешқандай репетиция керек жоқ. Балабақшаның оқытуы да керек жоқ. Балабақшада оқып барған бала мына дұрыс жазылған әліппені ол жалығып кетеді. Қиналдық, бала тұрмақ, өзіміз қиналдық біз. Қалай жауап береді, даже интернеттен іздеген кездеріміз болды. Мүлдем қарсымын негізінде, оқу сапасына мүлдем қарсымын. Негізінде басқадай өзгеру керек. Қазір жасап жатыр ғой неде, АБ-дан бастап әліппе дегендер, сол дұрыс екен деймін. Содан бастап оқу керек. Өйткені бала деген болашақтың адамы ғой бұлар. Болашақ осылардың қолында. Енді қазір программаның барлығы өзімнің, например, ойымнан шықпайды мысалға. Мен балаларым оқиды, ол кітаптарын оқығанда мен ойымнан шықпайды. Ешқандай бір жақсы мағлұмат ала алатын ондай жоқ. Сауат ашуды оқыттым бір немеремді. Әрең өзім әрең оқыттым ғой. Одан әліппе жеңіл ма деп ойладым. Әліппе дұрыс па деп. 2 айлық курсқа бардық. Июль айларында. Ол кезде 30 мыңнан болған. Сол кезде біз 60 мың бердік. Аха, 2 айға 60 мың төлеп оқытқанбыз өз әріп тану үшін.
Сағадиевтің реформасының кесірінен балалар ғана емес, ата-аналардың бәрі оқушыға айналды. Сауат ашудың тапсырмасын, математиканың есебін WhatsApp арқылы ел болып бірлесе шешетін күйге түсті. Қиналды ғой, қиналды. Жаңғыз мен немерем емес, бүкіл сол бірінші сыныпты оқып жатқан барлық балалар қиналды. Бізде сол қиналыстан туған ата-аналардың арнайы чаты болды. Сол чат арқылы кейбір түйткілді мәселелерді шеше алмаған дүниені ақылдасып шешіп отырған күнімізде болды. Кейбір ол ата-аналар ақылдасып шеше алмай жатқан нәрсені бала қайдан шешеді. Сондықтан мына сауат ашуды негізінен жазған уақытта ғалымдар жазған ғой деп ойлаймын. Ғалымдар жазған, олар практиктер емес. Олар тек қана теория жағынан қарастырып, сол жағынан жазып шықты. Әліппе Ахмет Байтұрсынұлының әдістемесі негізінде дайындалады. Қазіргі кезде оқулықтарды әзірлеу бойынша үлкен жұмыс жүргізіліп жатыр. Бірыңғай бағдарлама жасаумен айналысатын жұмыс тобын құрдық. Оның құрамында мықты тіл мамандары, әдіскерлер, бастауыш сынып мұғалімдері мен бұған дейін оқытылған әліппе оқулықтарының авторлары бар. Білім саласындағы бұлық соқыр көзден жас шығарар сорақылық болды. Енді содан құтыламыз дейді. Асхат Аймағамбетовті халқы әліппе үшін қаһарман деңгейіне көтеріп жіберді. Бірақ сөз беру оңай, ал дәл ахаңдардай ұлтқа қызмет ету қиын. Аймағамбетов сол сыннан өте ала ма? Мынау жаңадан келген министр Аймағамбетов бағдарламаны қайтадан жасап, әліппені қайтадан мынау өндіріске оқу процесіне ендіру қолға алған болатын. Соған жұмыс тобы құрылған. Ол Алтынсарин атындағы академияның ішінен құрылған. Олар өздерінің бағдарламасын әкеп, мына халықтың алдына, халық болғанда қоғам қайраткерлерінің алдына әкеліп салды. Оны вице-министр басқарып отырды. Сол кезде қоғам қайраткерлері айтты, мынау сауат ашудан түк айырмасы жоқ қой, бұл бағдарлама жарамайды дегеннен кейін ол кісілер сол жұмыс тобына тілші ғалымдарды енгізді. Оның ішінде Орнай Жұбаева, Жаңабекова, Қаламқас Қалабай, мен бір 4-5 тілші ғалымдарды енгізді. Сол біз 8 отырыс өткізіп, шама келгенше бағдарламаны Байтұрсыновтың әліппесіне жақындаттық. Бірақ дегенмен әлі де бұл жерде жетілдіретін тұстары көп. Министрлік құрған арнайы жұмыс тобына мүше Бижомарт ағамыздың сөзінен байқадыңыздар. Жазылатын әліппені бұрынғы сауат ашудың авторлары да төңіректеп жүр. Турасын айтсақ, ұрпаққа жарамсыз оқулық жазғандарды бұл маңға жолатпау керек еді. Бірақ оқулық төңірегі көптен бері түсініксіз бір әлем болып келеді. Ол түсініксіздіктің түйінін шешу әзірге Аймағамбетовтің де қолынан келмеген секілді. Сондықтан елдің көкейіндегі кітаптың сырты әліппе, іші сауат ашу болады ау деген күдік негізсіз емес. Күләш Шәмшидинова бастаған істі қолдаған Аймағамбетов қазір төс пен балға ортасына қалған темірдей күй кешуде. Төс халық, ал тоқпақтайтын оқулық саласын емденіп алғандар. Мектеп қабырғасына келген кезде бірінші сыныпта өте қатты қиналды. Ал оның мұғалім, ол бала қиналып жатыр екен деп отырмайды, ол ары қарай бағдарламаны игеру керек. Ол өтіп кете береді де сауат ашуын, жаңа газдалған сусын болсын, немесе ғарыш дегеніміз не, атана дегеніміз кім деген сияқты өлеңдермен ол жылжып кете береді, ал әріп танымайтын бала қала береді. Әрине мен баланың әріп танымай, жаза алмай отырғанын қаламаймын ата-ана ретінде, мен баланы түстен кейін қосымша ақша төлеп, әліппе өтуіме тура келді мысалы. Әліппемен бірге ана тілінен де көз жазып қалып едік. Авторлар екі пәнді бір кітапқа сыйғыса салған болатын. Қазір екеуі екі бөлек оқытылсын деген ұстаным бар. Жаңа әліппенің жобасын құру үшін вице-министр басшылығымен өткен 10 шақты отырыста бұл мәселеде қозғалыпты. Әлі де бұл жерде жетілдіретін тұстары көп бағдарламаның. Өйткені менің ойымша мынау әліппе мен ана тілі екеуі бір пән болмау керек. Бұл жерде бір пән болып тұр. Пәннің аты әліппе, оның бірінші жаршылдықта әліппе деген оқулығы болады, екінші жаршылдықта ана тілі деген оқулығы болады. Олай болмау керек. Әліппенің мақсаты, Ахмет Байтұрсынов айтады, әліппенің мақсаты оқуға үйрету, жазуға үйрету.
болды, басқа мақсат жоқ. Ғалымның сөзінен түсінгеніміз, ана тілі 1-ші қыркүйектен бастап әліппемен қатар оқытылатын бөлек пән ретінде жүруі тиіс. Қазақ тарихында мұндай тәжірибе болмаған. Филологтың пікірімен осы тұста ардагер ұстаз келіспейді. 90 ұдайы 72 жылда 490 бойы әліппені оқытып келді. Ал енді келесі жылы көшкенде келесі жылғы ана тілде олар әріпті ұмытқап қайтадан қайталап отырды. Ал мында 2012 жылғы әліппеде бір ыңғайлы жері екі ақ тақсадан оқытылады, ары қарай ана тілі жүріп кетеді. Себебі балалар ары қарай буындарын дамытып үлкен сөздерді, сөйлемдерді оқып жаттығып екінші сыныпқа дайын болады. Міне осылай, оқулық жасағанда мектепте жүрген ұстаздардың да пікірі еленсе, әдістеме сүрінбесі анық. Мәселен, сауат ашуды жазған кіл профессор, академиктер. Студентке сабақ бергенмен, бүлдіршінге сабақ бергенің тәсілі бір басқа. Сондықтан дәл қазір әліппе мен ана тілі сол сауат ашудың соқпағына түсіп кетпесін деп қамдану керек. Менің ойымша, сауат ашуды жазғандар, сауат ашудың бағдарламасын жасағандар, олар әліппе жазуға қатысуға моральдық құқы жоқ деп ойлаймын. Өйткені олар жаңағы тіл дамыту мен сауат жаңағы қара танытудың екеуін біріктіріп тастап отыр ғой. Енді былай жасаңдар десе, былай жасап бер десең де, былай жасайтын Қытайдың заводы сияқты болу керек, ол ғалымдарда бір позиция болу керек. Сол ғалымдар жоғары жақ не жаса десе, соны жасап бермеу керек. Сондықтан мына қазіргі Байтұрсыновтың әліппесімен оқисыңдар деп атқан кезде осы Байтұрсынов танушыларды көбірек қатыстыру керек. Бағдарлама жасауға да, әліппе жазуға да. Сонымен министрлік әліппенің әдістемесін құрып береді. Ал оның ішіне кіретін материалдарды атамұра, мектеп, білім, Алматы кітап сынды көптеген баспа іріктеген мамандар жазады. Қайсының жазғаны озат, оны аса құдіретті тендер шешеді. Бір пәнді бірнеше оқулықпен оқитын қазақстандық білім дертінен айықпауымыз мүмкін екенін осыдан байқадық. Баспалардың не бітіріп жатқанын білмек едік, біразы тұтқаны көтермеді. Енді бірі басшылық орында жоқ, біз жауап бере алмаймыз деп жалтарды. Я всего-навсего производственный отдел, технолог. Вы звоните президенту или вице-президенту? Башлар бізде жоқ, ешкім жоқ. Осы жерде оқулық мәнісін ұқтыра кетейік, министрлік баспалар ұсынған кітаптан озығын таңдайды. Содан 4-5 баспа, 4-5 түрлі кітап шығарады. Ол шығарғанын облыстарға сатып пайда табады. Білім және ғылым министрлігінің жұмысы оқулық орталығы арқылы тендер өткізіп беру, одан кейін ана облыс ана кітаппен, мына облыс мына кітаппен оқысын дегендей пәрмен беру. Былай қарасаң, балалар үшін қасірет, ал баспа үшін таза бизнес. Министр Аймағамбетов осы алапат ақша тасқынына бүгет болалама. Негізге алып, кейінгі осы біздің шыққан әліппелерді негізге алып отырып, бір ғылыми негізін жасап, неге бірақ әліппе жасамасқа деп ойлайын да. Анау жарыс, ол ақша бөлу, мысалы әліппе 200 мың, 300 мың тиражбен шығуы мүмкін. Соны, мысалы, бір баспа сол тираждың ақшасын алады. Бұл жерде кішкене қаржылық, экономикалық мүдде тұрғаның кезде, жаңа ұлттық педагогикалық басқа нәрселер артқа шегініп кетеді. Сондықтан министрлік осы әліппе жағынан келгенде оқулық жазудың принципінен гөрі сол әліппені қалай жақсы жасау жағын авторларды өздері топтастырса деген ұсынысымыз бар да біздің. Әліппе жазған Ахмет Байтұрсынов, Мағжан Жұмабаев, Телжан Шонанов, Бейімбет Майлиндей арыстардың ұраны қазағымды надандықтан алып шығамет. Қазіргілердікі қайткенде қазағымның қалтасын қағып тынам дегенге келетіндей. Артық айтсақ, оқулық төңірегінде ойран салып жүргендер кешірсін. Бірақ дәл соңғы жылдары мектеп бағдарламасының сорлап кетуі осындай ойға итермелейді. Әлеуметтік желідегі қалың көпшілік әліппе қайта оралып деп бөріктерін аспанғатып шулап жатыр. Алайда мамандар қуануға әлі ерте дейді. Себебі әзірге әліппенің тек қана бағдарламасы ғана қабылданды. Ал оның мазмұны халық көңілінен шығуы ұзақ жұмыс пен үлкен күресті талап етеді.
Әліппе қандай болып шығады? Оны кімдер жазып жатыр? Қандай баспа? Республикаға ортақ бір оқулыққана жасау қолыңыздан келе ме деген сұрақтармен Аймағанбетовке тікелей хат жолдадық. Министрлік хатыңызға жауапты 15 күн ішінде береміз деді. Мақұл. 28 жылда 13 министрдің жолына үздіге қараған халықпыз. Аймағанбетовтің жарты айына да шыдармыз. Білім саласының СК формациясы деп сынала бастаған оқулық орталығы да министрліктен асып кете алмайды. Ахмет Байтұрсыновтан бастап әрине бастап алатын әліппенің біз оның ішкі жүйесі, құндылығы, мазмұндық ерекшелігі дегенді біз бүгінгі баланың сұранысына сәйкестендіріп қайта жасайтын болсақ, онда біз көп нәрседен ұтамыз. Осы бағыттағы жұмысқа мен қатыса отырып, осы бүгінгі жасалып жатқан әліппе пәнінің бағдарламасына жұмыс тобының мүшелеріне қатыса отырып, біз бұл бүгінгі әліппенің жаңашылдығы мынадай деп айқындадық. Ол Ахмет Байтұрсыновтың өзі айтқандай, әрбір заман өзгерістеріне сәйкес мазмұн Құры жыл ұстаздық еткелі жатқан Нұрдария Сілемғалиғызы оқылық саласының ойыншық қайналып кеткеніне күйінеді. Осы уақытқа дейін қанша кітап шықты, қаншасы сынға ұшырап, іске жарамсыз болып қалды, оған қанша қаражат кетті. Мұны санап жатқан ешкім жоқ, ал сол эксперименттер нәтижесінде қанша ұрпақ түбәра болды. Ең зор қасірет осы заманауи оқулық. Заманауи дәптермен оқып жатыр деп дабырайтынын баланың есебін екі тиындық дәптермен ақ мектеп бітірген ата-анасы шығарып береді. Мысалы, бір ғана сауат ашуда 5 жұмыс дәптері бар. Оның әрқайсын ата-ана өз қаражатын алады. Бұның өзі оқулық әлемінде пайда табудың бір жолы дейді ардагер ұстаз Нұрдария Елубаева. Рас сөз, өйткені әр дәптерді әр баспа өз кітабына орайластырып шығарады. Қосымша дәптер мен ойлаймын керек емес деп. Себебі оның барлығын ата-ана үйде орындату керек. Барлық ата-ана үйде отырған жоқ, мысалы, жұмыста жүрген ата-аналар бар. Оның үстіне ол ата-ананың түсіндіруі мұғалімнің түсіндіруімен бірдей емес. Оның мұғалімнің тілі де басқа, түсіндіруі де басқа. Сондықтан да бұл дәптердің бәрін алып тастау керек. Міне, халықтың үміті мен зарын топтастырғанда осындай болды. Асхат Аймағанбетовтің ниеті тазақ. Тек алдында көлденең жатқан көптен өзегімізге жабысып, тамырланып кеткен оқулық шығару жүйесіндегі кедергілерден қалай өтеді? Ең күдікті тұс осы. Басы дырдай, аяғы қылдай болып кетпесінші деген тілек бар. Ура деп бастайды, соныменен лап қойып соған түгел төңкеріліп соған түседі ғой. Ол жерде қандай нәтиже беріп жатыр, не болып жатыр, кем деген оның нақты байыбына барып жатқандар. Халық қаласа, хан түйесін сояды. Халық ахаңның әліппесі оралғанын және республикаға бір ғана оқулық болғанын қалап отыр. Ахаңның замандасы Телжан Шонанов, Ахметтің әліппесімен оқыған үлгерімі орташа оқушының өзі 4 аптада хат танып, мәтін оқитын деңгейге жеткен жазған. Баланың көкірек көзін ашу осылай жүзеге асса керек. Оның үстіне мектеп ауыстырған бала өтен оқулыққа тап болып, үйірінен адасқандай күй кешпейтін болады.